Исәм сіз эфирда Боулы телевинесі студияда Индира Сайфуллина. Хөрмәтле телевизор қараушылар, бүгін біз сізге яқташылар һәм музыкаль бүләк тапшыруларын тәқдим итәбез. Әлеге тапшыру барышында Шалты ауылы, халық яшәйеше бүгінгісі қағында қорарға мүмкін болашақ. Бізден айрылмағыз. Бүгінгі күнді ауыл жерлігі башлығы вазифасын замана тәләпләріне еріп өтеу, халық білән шілеу жеңілілерден түгіл. Ауылда ташу шықса да, жилді ол болса да, кішілер үшін башлық жауапла, олғына да түгіл. Урам ұтлары еммаса да, юлларыны қор басса да, көпір ватылса да, кімніңдір ғойлесінде тауыр шықса да, ең біріншілерден болып олтырып шаба. Мұнды жауаплы да, ауыр да қызмет орбасын. Бірнеше десте еллар бойы тартып барушы райондашларыбыз орасында, Яңа Шалты ауылы жерлігі башлығы Зайрулла Фәтқолинда бар. Ол Қозан ауыл қожалығы институтын тәмамлап, туған ауылына қайтқан. 1984-1997 елларда инженер-механик болып ішілей. Шунда шіләген вақытта бір ел ярым армия қызметін өтеп қайта. 1997 елда оны мектепке ішке шақыралар. Онда география, тұрмыш қорқынышсызлығы негізләрі хан сызым дәрісләрін алып барған. Өзінің фәннәрін терен білген балалар хам ата-аналар білән ортақ тіл табып ішілей білген егітіні тез көріп алалар. 2000-ші елда Зайрулла Фәтқолинны ауыл советы рәйісі болып ішілерге хыш жоға вақытлы шағына ішіліп қарарға қондырәлер. Хәм мінә шуннан саң 20 елға яқын вақыт өтіп кеткен. Қазіргі секунда Яңа Шалты ауылында 180 кіші пропискада тұра. Шуның тұрудан тұры 350 кіші ауылда яши. Ауылымызда қазіргі вақытта 9 жылық мектеп, балалар бақшасы, 2 магазин, почта отделениесі, мәшет, клуб, ғам библиотек ішіліп келе қазіргі вақытта. Бүтін учреждениялардың жетекшілері бар. И олар тәртіптілігін амал тұрған қазіргі вақытта өз іштерін алып баралар. Мәктепте 26 бала оқи. Мәктеп 9 жылдық. Биыл 9-ші класын бітіріп шықты 2 бала. Экзамендарын яқшығына берділәр. 4-5-ке. Үлгір бек яқшы болды биыл. Биыл мәктепке кірешек, 19-ші жылы тоже 2 бала. Демократия фек хәр бойынша айтып кеткенде біздің 2018 жылда ауылда өлді. Ауылда яшаушылар, ауылда пропискада тұрушылар 12 кіші. Ауылымыздың мұласы Магзианов Асхат әбі өз ішін нормалдың яқшығын алып бара. Бүтін мұсылман қанынларына тұрып кетіріп кішілеріні жерлейбіз. И шеттен қайтарып көмекшілер тоже соңғы уақытта біз арта башлады. 18-ші жылда бізді 6 кішіні қайтарып көмдік. И әгерде телевизор қараушылар болса, балының құрмында мен айтар едім, қайтқан уақытта олар өздерін кішіні көмірге қайтарған уақытта ауылға ең башта олардың қолдарында бұларға тиеш өлі тұрында таңықлық. Әгерде өлі тұрында таңықлық болмаса, ол уже дұрыс болмайды. Міне уже 2019 жылда бізде уже өлді ауылымызда тоже 7 кіші, и шеттен қайтарып көмілді тоже ауылымызды яратына 2 кішіні қайтарып көмдік. Туушылар саны бойынша келгенбіз, мәселе 2018 жылда туды біздің 1 кіші. Демократия хәл бик нық нашар деп айтар едім мен. Елпаха міне біздің қазіргі уақытта 89 сиыр, былтыр біздің 105-і 16 башқа кемін дұржа сиыр. Чөнки яшьләр китә, ауылда қалмай. Қартылар малларын бітірә. Менә 269 мөгезләре тірлік, нүкәжелер саны артып кеттебіз бик нық. Сарықтар саны нормальлігінә. Құшқыртны кіші бик көп тота. Менә соңғы уақытта уже бәпкелер, нелер, үрдәкләр бик көп кіші алып қайтты. Ішілеген кішіге іш бар, ауылдамызда тұрға бола. Пішеніклер бар. Міне елдің елінде где-то 120 гектар пішенік бар ауыл сайтының. Бөліп беремін елдің елінде халыққа. Өзі әзірлей алмаған кішілер, мен міне қырлар бұш бетінде, маллар үйірмей. Маллар жоқ дәрежесінде, колхоз жоқ, совхоз да жоқ, бір-бір де жоқ.
80-90-нан артық мал күтуде ири. Мен мына 3-4 малай пішен әзірледі. Пішен әзірлеп халыққа ертең беттеледі. Халық олардан сатып алайын ди. Өздерінің тракторлары, өздерінің косилкалары, өздерінің гравалкалары, өздерінің прессалары, бүтін нәрселері бар. Кішіге шой тіріп ердем етеледі, кетіріп береді. Кіші айты, кішіге кетіріп береді. И қарт пенсионерлер, әбейлер шуның арқасында сиырлар нелер тұталар айын, мал асырайды. И Зефер Кошалтенович, мен апай жерлері бойынша біз ең елінде бірлік жамғияты білен докор түзейбіз. Пай жерлері үшін 2 сетінерік мәк бере, фуражын зерна фуражайым, яннары солам қалдыра. Мұн саламды Пакуста қалдыра алы. Керекті кіші, кімге салам керек, өзі бары Пакустан жиеп алады. Анда да енді марайлар пристав нетіп кетіріп берелер әйткен кішіге, нетіреген кішіге енді соламынды. Но білгілі бір қаққа енді ол, мұшқа түгір, қазіргісі уақытта бір нәрсе де мұшқа шыламай. Өзара салым программасы Шалтыда 2014 жылдан берлі оңышлығына ішілей. Ауылда бойтаққына ішілер өзара салым ақшалары ошада тұрмышқа ошырыла. Сама бұла жүйінгі өзара салым ақшасы бойынша келгенде біз 14 жылдан берлі өзі жиябыз. 6 жыл өзі жиыдық. Барлығы біздің жиылды халықтан өзара салым ақшасы жиылды 417 1500 сом ақша. И дәулет тарапынан үстеме рәуіште берілді 1 670 000 сом ақша. Бұл барлығы біздің өзара салым бойынша 2 087 500 сом ақша барлығы. Бұл ішлерге біздің бұл ақша көп ішлер үшін әлді. Ең башты юллар мәселесі қаралды. Ағаштар кесілді ауылда ұзыр ағаштар. Үш противопожарный гидрант құйылды ауылға. И шулай біз 2017 жылда памятнигі біздің ремонтны алдық, Бейік Ватан соғышында қатнашып, қайтып қалмышы, қайт алмаған ауылдашарымыз құрметіне құйылған памятнигі ремонтладық, зияратқа тоқта алдық, екі машина қайтардық ұзаны. Хәм қыш күні ұзара салым ақшасы тұтыла біздің қариямны, біз аны құрметіне белгілі қойабыз, шол ақша тұтыла біздің үйіларына ашу үшін, қордан шыстарту үшін. И шулайық қазіргісі уақытта біздің Татарстан Республикасы тарапынан программа қаралған еді ауылларға ұйықтыртқышта қойы мәселесі бойынша. Мені 3 жыл біз ұл программада қатынаштық, әм ауылымызға қойдық 100 ұйықтыртқыш ауылымыздың орамдарына. И мені сама бұла жын яқшы ұзара салым бойынша енді біздің мені 2019 жылда 75 мұнан жиіп ұжы салдық. Ол клубның алдағы яғында иқата қойу үшін тұтылаша ұлақша. Ұжы сметаларын дәрі түзілген, ұжы сүйлешінген күшілері білін. Іштіне башыладылар, иқатаны яса бітірген әсен, олар мұнда кетіріп көне қояшақларғаны. Мұрт сөйлабылара қатына мұрт ұл үшінде еріп шығырыпызды өйлемейінде. Қар кішілерінің әңіна тұрайынды. Ол 300 мүн сумға бізге түшешек ол иқата қойу, иқата ясау. Но өзара салым ақшасында бермешілер бар енді, мына көбірек бізде өзара салым ақшасын төлемейлер кімдер? Риэлторлар арқылы үйлерді сатып алалар, материнский капиталға неге, и шул үйлерді 5-10 кіші пропискаға кіре, біз олардың кімдерге кім екенінде қайсыр уақытта білмейміз ол кішілерінің. Сонда бізге мына паспортны ұсынған регистрационный карточкаларына қойтқанда олардың кімдер екенін біліне, олар көбірек шет кішілер, рус кішілері, таджиклар. И бір жұртқа 10 кіші пропискаға кіре, и олардың мына бізде спискалары бар, көбісі бірде төлемей. Хәр іш, хәр оқша өз орынына, әмма біздің заманда жетекші болып ішлеушілерге иғанашілер ярдәмі болмаса, шынлап та ауырға тұры келеш ол. Қой вақыт ауылда туып өскен кішілерінің мүмкінлігі зор, юмарт болулары өзі зор бәхет болып қабыл етіле. Шалты жерде дүнияға шондай халықшан, юмарт хәм болдықлы кішілер берген. И шулай оқ, мына менің өзім ішлеу дәуірімде мен көбірек ярдәм етті спонсорлар. Бұл бүйрек те әлекігі Инглуоның начальнигі болып ішілеген балы да Ғаниев Ғали абай. И қазіргісі уақытта тепличный хозяйство Майскайда шитырған Ғаниев Ишат айбалар. Ол біздің ауылымыздың түп спонсорлары болып тұралар. Міне айтып отырған балалар Ғали абай ярдәм білен біздің
Иң башта мен кіріп іші башығаш зияратымызға 1840 метр ұзындықтағы ихата қойылы, темір ихата. Оның шелда мәктепке капитан ремонт жасалды. Мені әлігі сұлағытта ауыс айты біздің клубқа орнышқан. 2009 жылда біз мұнда көштік. Шойық Ғали Абиның ердің білен біз клубқа капитан ремонт жасалдық полностью. И юллар салынды мені 2017 жылда. 2018 жылда әзіракіне алғашты, 2018 жылда ол бізге 3 миллион ярым ақша бергені. Шоның нәтижесінде біз 5 километр юлланы ремонтлай алдық ауыл ішіндегі. Әм шулайық мәктепке 650 метр ұзындықтағы ихата қой алдық. 2016 жылда шулайық әлеғаны ерден біле біз мәктепке түбіні ремонтлап түбі яптық 16 жылда. Әйтіп өткені, 10 жылда бізінде ұжы ғанда капитан әрімінде салған үйе. Шылайық, мені көптен түрігіне біз 2019 жылдан 8-ші байында тыл қызметшендері құрметіне қайқалаштық біз 8-ші май күні. Бұл ішіне бізге шіләділер, ердем еттілер шылайды. Саниев Ильяс Аби, Саниев Илдус Абилар. Шолта ауылында іше тұрған суға оқша жиу 2004 жылдағына башланған. Суда үзіклікілер келіп шыққанда шиттен трактор йоллап ішлетелер. Су білен тәмін үті мәселесіне келгенде 2004 жылдан берілі біз қалыптан оқша жиялыз. Су ғат өлі үшін әлігісі вақытта мен қоласында су ойынша әшілі сестер. Нұрлайф Илдар өз үшін әйбәт каналықтара қам қалыптан оқша жия сабеті Зүлфия. Алар өз ішілерін әйбіркен алып паралар, қам ойындықын ойға түліп паралар. Но шоу қағытта әйттір едім, су қалыпты. Су үшін оқшы тұрама шоқ кішілер бар әлі. Әлік үсі қағытта мен бір әуе еттедірі, сеніне кіргеш, Аллах қаттағала берген су үшін оқшы жиі башлағым деп. Мәрхум енді бабы, но анды кішілер де бар. Ебеттен ақша түлемі үші кішілерді бар қазіргісі вақытта мені ұжы 15-ші ақша жиялыз, 10-ді кішілерді бар алғы бұзды. Әжеттігі жиялы мұнда сұмға айталасын? Біздің әжеттік баққа. Түлемі үшілерінің кімдер? Түлемі үшілерінің мені Сабит Өзуфия деген қыз алып бара біт. Мені алар мені справкаға не әкеледер бүтін бар үйінші мен келе бейтінді олмайын, қашан баса дайымен. Шол ақыттағылар түлемегендері түлеп шығып кетеді. Бүгінгі Шолта ауылында қалық білен ішілеуді мәшетінің дәрі зор. Яңа мәшет 1998 жылда өз ішіклерін ашқан ауыл имамы Әсхат Мәғжанов районның ең үлкен дин ішіклілерінің бірсі. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Біздің де ауыл тұрмышы, мәшет тұрмышы, махалла бізде бар енді. Аллахтың рахматы біле. Аллах тағаларын құшқандарын өтеп, тиғандарын өтеуге шығаға тұршағыз. Ауыл халқы енді әлі соңғы иыларда тәртеп бұзулар еқ. Бар енді әлі имамға келіп жетмеген қардашларымыз. Мәсітке 15-ләп кіші ерігі біздің. Аллаға шүкір құша ұларға қарай алайын ашарты оғыр деп өйлемендігі. Аллахымыз рахматы біле. Сафларымыздың арттыру үстінде әшіреміз, өзіміздің ғибадатларымызды қылабыз енді. Орада әйбәткен әйтіп өткәрі жібердік, анда енді ифтар мәжілісілер күнді дейерге бұла өткәрдік. Аллахы рахметі біле, тәрауих намазларына жүрдік баршаларымызда, шушы үйріші қардашларымыз. Енді өзіміздің халық тұрышлығы біле, мұсылманнар тұрышылығы өлі, мәсітті бізіне әшәтірге тұрышығыз, Аллаға шүкір әлі көкінде. Әхәт әбі өне көрем мұнда кіргенде өп қаптаға иқтибар еттім, ұқулар өткересіз мәлі? Ұқулар өткереміз, әлігі вақытта, жегі вақытта тұқталып тұрайынды, қыш күні нәзифе ұқыта біздің саяқы ба, имамыттен қызы. Ол апаларына ұқытайынды, мен өзім ерлерге мені алып барам енді. Жұма күндерін алдыра келеп, біз әшімді оқиымыз. Әнді апаларын ұқытамыз, әнді алар атнасына екі күн келелер. Неше кіші ерек? 4 кіші енді алар. Біз енді жұмаға ерекше 15 кіші ерек оқиымыз енді. Әлхамдулиллахи, Аллахына рахматы біле. Тұтынған егінді ұқырға тамамлап шықтық.
Аллах күш-қуат берді. Ярапым, құлыбызға енді шахадат нәмі алдығы енді, оң енді диплом деп аталатаған нәрсе енді. Аллахына рахматы білі, әлді күнде енді. Шоу қолған ғилімдері бізіне құрланып, ішлерге насып қылсын, сәлеметтік берсін баршаларымызға Аллах тағыла. Бүгін демек ұқырға бір қошанда соң түгіл енді, мені қой бір ешлер құрқып тұралар беті, бейсте қол болды. Мені біздің ешлерден тілеушілер бар, мені ішлеушілер, ішлеге іштен мені іштен айылып кетелмелер, мені анамысы бар. Ашында инерсәне нешіктір, әмді түлеу жоқ. Міне, еш ғайлы екен, имам болып құялар екен, ол еш ғайлыларын осырарға керек. Ғайласы бұла, балалары бұла. Міне, шоу балаларыны тәрбиелі өстіріп үшін бет тұтарға керек. Міне, шоу хүкімет тарапынан да бірі жерден болса, міне, шоу уақытта ауылда ешлеріні де тартырға жеңілдірек бұла енді. Мешіт ешіклері ябылып тұрмай, балалар да ешлер де мешітке келерге тырышалар. Хәр бір яшының үз матурлығы болған көбі, қартлық күнінде де міне ауыл қартлары білен, ұлы яштығы кішілер білен бірге мәшетке жиылабыз. Аллаға шүкір етіп, намазлар оқиыбыз. Менің ойлауымша, хәр бір яшының үз матурлығы болғаш, қартлық күнінде барыбызға да мәшетлерге еруге керек. Қиямет күнін ойлап, алдағы күнінерге әзірленерге, Аллаға рахмет айтып, яшерге керек. Мен өзім 30 яштан берілейінді ұраза тұтам. Ифтар намазларына ерем, жұмға намазына. Үш бұлғаш, үшіләге ішінді, біш намазында оқырға әліге мүмкіншілік жоқ. Өзімні ұлы яшыларды нықлап, әзірлерге тұрышам. Әлі қазірет ұлылар бұлғанда үйренерге тұрышам. Ол бізге қар бір намаз алдыннан китаплар оқи, бізіне әкірінгіне әзірілей. Ауыл китапханасы ғам мәдәниет үрті бір түбе астында клуб директоры ғам вақытлыша китапхана мүндері вазифаларын өтеуші Гүлназ Вахитова сөзлерінше, бүгінгі күнде дайымы рәуіште китапханаға үрушілер саны 200-ге яқын. Информационный сағатлар өткері бізді наркомания тұрда, терроризм тұрында. Анан мен әлі оған әлі журналистал елінде деген шара өткердік, онда яшілеріні мұнда келуші журналдар білен таныштырдық. Жолайық біздің мәдәниет үйіртінде 11 түгәрек үшілей, онда 94 кіші үйірей. Жолайық мероприятияларда қотынашалар енді барлық концертларда, әйірайын көлемінде өткеріш шараларда қотынашып келе бізінде. Біздің мәне сәйлен вокал ансамбілі орынлар алып келе. Онын фольклор түгәрек үшілей клубта дайым үште. Онда балаларда, ұлыларда қотынаша. Тұжы ұрынлар, ұлалар, қортлар үшін, үлкенлер үшін міне, үлкен қатын-қызлар үшін біздің оқ қалфақ түгәрек үшілей. Оның жетекшісі Гельфановына же Шайсултановына енді біздің. Олар онда түрлі дини елолар, қалфақлар шегелер, түрлі өздерінің вақытларын файдалы етіп өткерге тұршалар енді. Почта іші турында бүлікше начальнігі Рәшида Ғилманова сөйледі. Ауылда газета журналларға язылушылар саны кеми дейіл. Почта да енді екі кіші үшілейбіз. Почта әлеуінің бірі, мен өзім начальник болып үшілейм. Ұтларға, газларға, мусорға олабыз извещениялар. Почта әлеуін кейінде көбісінен үйлерінен барып алып келе ауыл қортая кішілер. Үзләрі бек ермейлер. Газета журналларға язылу мәншік бар? Газета журналларға язылу бек нашар. Халық оқи алмайбыз, көз көрмейдей зарлана. Ну, яңадан енді өзі біз мәжбүрі язғаш, балалар. Әзгіне газета келмей тұрсадар, нешіліп газета келмей деп ұзвани тіпті сұрайлар. Елтсен оқилар енді. Мені қызметкеден газетсіна әзірек ортығырақ та язылған ем. Кішілерге яңадан беріп шыққаш, өзләрі болдылар, қоршы келмәділер. Бүгінгі күнді 50 қызметкеден олабыз енді. 4 слава труду. Шолты бізіні кейін шиста ғам пүхте ұрамнары білен ұзатып қалды. Заманалар ғам ешеу қиметі түптен өзгерсе де, ауыл халқының түп ешеу рөуіші ілі кеше қала.
Стать самозанятым просто. Зарегистрируйся в приложении «Мой налог» и занимайся любимым делом. Подробности на сайте npd.nalog.ru и по телефону 8 800 222 2 222. 8 сентября 2019 года состоятся выборы депутатов Государственного совета Республики Татарстан. Проголосовать можно не по месту регистрации, а по месту нахождения. Для этого необходимо написать заявление и выбрать удобный избирательный участок. С 24 июля по 4 сентября заявление можно подать в любую территориальную комиссию, МФЦ или на сайте госуслуг, а с 28 августа еще и в любую участковую комиссию. Не успели? С 5 по 7 сентября можно оформить специальное заявление в участковой избирательной комиссии по месту вашей прописки. Подробности по телефону 8 800 707 2019 или на сайте Центр избиркома Татарстана. Стана. Выбирай, где выбирать. Получить новый паспорт, зарегистрировать автомобиль, оформить материнский капитал или открыть ИП – воспользуйтесь ЕСИА – универсальным паролем для доступа сразу ко всем электронным госуслугам. Для регистрации в системе запишитесь на прием в многофункциональный центр через сайт госуслуг Татарстана. Посетите ближайший МФЦ с паспортом и получите подтверждение. Более 700 тысяч татарстанцев получают госуслуги в электронном виде с помощью ЕСИА. ЕСИА – полный доступ всегда. Если у ваших близких юбилей, свадьба или профессиональный праздник, мы всегда рады поздравить именинника в эфире на татарском и русском языках. Богатая фонетика из русских и татарских песен и оригинальный подход к формату поздравлений позволят найти музыкальный подарок на любой праздник. От вас требуются фотографии именинника и небольшая информация о нем. Все остальное мы сделаем сами. Формат поздравлений вы сможете выбрать на свой вкус. У нас представлено множество разнообразных вариантов. Программа «Музыкальный подарок» – уникальная возможность доставить родным незабываемые минуты радости и счастья. По всем интересующим вопросам вы сможете обратиться по телефону 56450. Не упустите шанс сделать оригинальный подарок себе и своим близким. Нәрсе болды, неге алмайсың? Студияда мен жыр яздырам. Жымға түшіребіз ме? Әйе, келем. Урамларда ялғыш қына сені көрдім. Бір көрді әйірегіме шындық кірдің. Хислер тұлған көңіліме сені біт керек. Тұя алмайым сен деп тебе қазір ерек. Ялқынында мәхәбәт дүнияным дүрлеп. Яраттырдың қашы кетті. Алло, Рифат, сәлем. Укая енді сен. Әйбәт бітінде түге жор. Давай яздырабыз, кел тезірек. Келем дегеш, келем бітінде. Келем, келем. Давай, все, пока. Ялқынында мәхәбәттің яным дүрләп. Яраттырдың қашы кеттің менің ішіләп. Юларымда ерім сені ерім көзіләп. Бары сен деп, бары сен деп, яши Ұшырашқанда көзілеріме барамайсың. Әлә инді сүйеуіні аңыламайсың. Ерем қазір, ерем жаным сені ізіләп. Мәхәбәттен жанарыма дәуа керек. Ялқынында мәхәбәттің яным дүрләп. Ярат
берегіне күз сол меніңа Үмітләрі бір тартылла бейт жаным сенға Сүйілерінің алып мен сен көкілеріңе Шақыр мені ерәгіңнің түрлеріне Ялқынымда мәхәбәттің яным дүрлеп Яраттырдың қашы кеттің менің ішілеп Ширек, ялқынында мәхәбәттің яным дүрләп, яраттырдың ғашық еттің менің ішілеп. Юлларымда ерім сені ерім күзілеп, бары сен деп, бары сен деп яширек, бары сен деп, бары сен деп яширек. Стать самозанятым просто. Зарегистрируйся в приложении «Мой налог» и занимайся любимым делом. Подробности на сайте npd.nalog.ru и по телефону 8 800 222 2 222. 8 сентября 2019 года состоятся выборы депутатов Государственного совета Республики Татарстан. Проголосовать можно не по месту регистрации, а по месту нахождения. Для этого необходимо написать заявление и выбрать удобный избирательный участок. С 24 июля по 4 сентября заявление можно подать в любую территориальную комиссию, МФЦ или на сайте госуслуг, а с 28 августа еще и в любую участковую комиссию. Не успели? С 5 по 7 сентября можно оформить специальное заявление в участковой избирательной комиссии по месту вашей прописки. Подробности по телефону 8 800 707 2019 или на сайте Центр избиркома Татарстан. Выбирай, где выбирать. Хурмәтле телевизор қараушылар, бізге бөлінген эфир вақыты дәмәм. Мен сіздің білән сау болашам, исән, имин болғыз.